Ресейдің бірқатар аймағында құрғақшылыққа байланысты төтенше жағдай режимі жарияланды. Удмуртия, Новосібір және Перімде шаруалар дабыл қағуда. Ал Магадан облысында 2 шілдеде соңғы 85 жылда болмаған аптап ыстық тіркелді. Бұл өңірлерде 2 айдан бері жаңбыр жаумаған, аптап ыстықтың салдарынан мал қырылып, егін кеуіп кетті. Мамандардың болжауынша биыл ыстық 50%-ке аз шығады. Около 60%. Шамамен 60%-ға температуралық фон нормадан жоғары болады деп күтілуде. Бұл аптап ыстықтың күшеюіне не себеп болады? Әлемдік жылынудың салдарынан Ресейдің бірнеше өңірі зардап шекті. Адамдардың да денсаулығын ашарлағанын көріп отырмыз.